Алматы қаласы Әйгерім Мөлтек ауданының тұрғыны Данияр Сәрсенбекұлы темірден түйін түйген ұста жігіттердің бірі. Темірді қамырша илемесе де қалыбына келтіріп, қалаған затын сомдай алатын жас жігіт қарапайым заттардан бастап дарбаза, қақпаларға дейін жасай береді. Мектеп бітіргеннен кейін ауылдан келдім. Ауылдан келгенде бір мақсат болды, бір оқимыз ба деп келгенде оқи алмадық, не аламыз үйдің жағдайына байланысты. Анда істедім, мұнда істедім, в общем істемеген жұмыс қалмады. Донерчикте болдым, грильде саттым, поварда болдым, одан күршік болдым темірде. Темірде күршік болып, одан жаңа сварка, лезакқа қатты қызықты өзім негізі. Соған қатты қызыққаннан сосын лезакты үйрендім біріншіден. Лезак жақсылап меңгеріп алдым да, одан кейін жаңа енді неге сварка үйленбеске деп, сваркаға үйленгім келді. Кейін сварканың бір кісіге барып сұраған едім, ол кісі: "Ой, сен қайтесің, анау мынау сен осы жүрсің дұрыс қой, сен саған болмайды сварка, анау мынау" деп. Сөйтіп өзімше бір мен бұны жеңемін, мен үйленемін қалай болса да дедім де, сонымен бір екі жылдай уақытым кетті. Бір үш төрт күндей көзімді аша алмай қалған күндер де болды әйтеуір. Дұрыс шықпады, бір қиыншылықтар болды, көптеген қиыншылықтар болды. Енді мен қалай болса да үйленуім керек деп сонымен өзімше бір істедім, не қылдым. Бір білетін мықты кісілерден сұрадым. Ол кісілерден енді бір екі рет көрсетті енді. Сөйтіп өзімше алып кеттім одан кейін. Қалың темірлерді варт ете бастадым, содан ақырындап ақырындап Аллахтың қалауымен әйтеуір үйлендім. Альхамдулилла қазір сол сваркының себебімен әйтеуір кәсіп қылдық, осымен табыс тауып отырған жайымыз бар. Қазір альхамдулилла кез келген нәрсені істей береміз енді Аллахтың қалауымен. Талапты ерге нұр жауар деген осы болса керек. Қыңыр сөзді құлаққа қыстырмай, керісінше қайсарлықпен қалаған кәсібін меңгерген Данияр Сәрсенбекұлы бұл күндері береке базарынан ойып тұрып орын алып, тапсырысқа сай жанын салып жұмыс істеп жүр. Алымды жігіт, ұқыпты, ұстамды адам ұста болады дейді. Жігіт адамға қырық өнерді аз дейді ғой, сөйтіп ақырындап үйрендік бәрін. Осының бәрін меңгеру үшін бір 5-6 жылдай уақытым кетті. Бірден ештеңе болмайды екен. Бәрі бірте-бірте ақырындап болды да. Тапсырыспесе негізінде мен көбінесе жаңағы навес, пеш жасаймын негізі. Печка, ворота, заборлар, есіктер, жаңағы мына решетка, перила дейді ғой. Перила бәрін жасай беремін. Газбен, кислородпен, кескішпен. Сол кескішпен көбінесе сол көп кесемін. Қалың қалың темірлер, мынау зданияларды бұзамын да енді. Кесетін жерлерін бәрін кесемін. Қалың темірлер қанша болса да, диаметрі қандай қалың болса да, сондай қалыңдықта кесе беремін. Негізінде тапсырыс берушілердің көбі жағдайларына қараймын ғой енді, адамдардың жағдайына қарай жасап беремін енді. Өзіме бір кішкене қалса да болады деп жасап беремін де, тәуекел етіп Аллахқа. Сөздің қысқасы, адамда бірінші қызығушылық болу керек та, бірдеңені істеу үшін. Ол албат болмайды екен де, ол сразу мен мынаны істей саламын десе, ол ештеңе өнбейді одан. Қызығу керек, ынта да керек оған, төзімділік керек. Бірі болса бірі болмай, сөйтіп кез келген нәрсенің өзінің қиыншылығы болады, бірақ соған төзімділік керек ең бір бастысы. Одан кейін істеймін, мен осыны алып кетемін деген бір мықты адамда жігер болу керек та, мен мынаны істесем, осыдан жақсы не қылсам деп қызығып істейтін болса, барлық нәрсе ол адам істеген адам істей алады. Ырыздығына себеп болып отырған кәсібін тәжірибе негізінде меңгеріп алған Данияр тек мұнымен ғана шектелмей, арнайы білім алып, темір дәнекерлеушісі мамандығының дипломына ие болады. Ерінбегеннің еңбегі жанатынын, аянбай істегеннің алғыс алатынын жадына түйген жас жігіт шеберлігін шыңдау жолында. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям бір хадисінде айтады: "Аллах субхана тағала жаңағы өзінің істеген кәсібін жақсы істейтін адам жақсы көреді екен. Тапсырыс берушінің көңілінен шығуға тырысамын, ләжін барынша қолымнан келгенше өзіме ұнағанынша әдемі қылып істеуге тырысамын тапсырысты. Тез бітіруге тырысамын, бірақ енді ол Аллахтың қалауымен енді мен себепкермін, тез бітіремін деп не қыламын, жасаймын бәрін. Алған тапсырысты клиенттің көңілінен шығатындай сапалы етіп жасаймын мен. Менің әлі де үйленетін нәрселерім өте көп, енді жақсы істеуге тырысамын енді иншалла. Адамдардың көңілінен шығуға, жаңа тапсырысты сапалы жасауға тырысамын."
Негізі оңтүстік Қазақстан облысы Мырзагент ауылының тумасы болып табылатын Данияр Сәрсенбекұлы қазір пәтер жалдап тұрып жатыпты. Ісін адал атқарса, ең бастысы Алла Тағала берекесін берсе, әлақ үй жайлы болатынына еш күмәні жоқ. Өйткені барға шүкір ету жаңа жақсылықтардың есігін ашады. Қасиетті Құран аятында солай айтылған дейді батырың. Нәресте сүйіп мәре сәре болып отырған жас отаудың жылуын арттырып, сәнін кіргізу үшін қонаққа келген абзал ана аңқылдақ ұлы жайлы былай деп ағынан жарылды. Аллаға шүкір, 7-8-ін тудық қой, жерге бергеніміз бар, қалғаны бар, үлкені қыз айты. Осы балам балдарымнан өзгеше бір төбе. Алғашқыда сол Алматыға барам деп, осы Алматыға кетті сол. Алматыға барып өзі өз кәсібі жан сварщикті ошақта бітіріп апты әйтеуір оқып. Сөйтіп сварщиктің оқуына түсіп бітіріп енді Аллаға шүкір бізге де жәрдем беріп тұрады өзі пока квартирада тұр. Балам жақсы, ақ көңіл, көңілі ашық жарқын, ешкімге қатты сөзі жоқ, жамандық сөзі жоқ, жұртты сыйлайды әйтеуір. Намаз, бес намазын оқиды, мешітке барады әйтеуір. Күніге кешке барып оқып келеді, оғылды да оқып атыр. Жәрдем көп жәрдем береді, анашым, анашым деп табанынан неғып, анашым деп мен жақсы сыйлайды үлкендерді. Әкесінде әйтеу қолынан сүйіп, әйтеу қатты сөз айтқан емес. Әйтеу жақсы құрметтейді келін екеуі. Жақсы, келін де жақсы, балам да жақсы, Құдайға шүкір оған тоба деп айтамын. Еңбегі жана берсін. Алла Тағала айтуы жолын берсін, жаманшылығын көрмесін, баласының рәтін көрсін, досы көп болып, дұшпандары жоқ болсын айтуы. Имандық жолында жүре берсін, бар арманым сол, ешкімге айтуы жаманшылық, неғымай жақсы азамат болып, өзімен өзі болып, үйлі жайлы болып кетсе, мен де қуаныштымын. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаһу алейхи вассалам бір хадисінде Алланың разылығы ата-ананың разылығында дейді ғой. Сол менің бір арманым осы ата-анамды бір Меккеге мынау қажылыққа умраға апарып келсем деген армандарым бар. Бірақ енді иншалла енді ниеттеміз енді Алла бұйырса апарып келсем деп неғыламын да армандаймын. Алла соны нәсіп етсін маған. Адамның кім екені арманынан белгілі емес пе? Данияр Сәрсенбекұлы мұсылмандық кімде жоқ, тілде барда ділде жоқ деуге келетіндердің қатарынан емес. Қолы қалт етсе мешітке барып дәріс алып жүрген, талабының арқасында бір шама жетістікке жеткен байыпты жігіт. Қасиетті Құранды оқу мәнерінің өзі көп нәрседен хабар береді. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаһу алейхи вассалам, сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп және үйреткендерің дейді ғой. Осы менің ойымша осы әрбір өзі мұсылманмын деген адам Құранды үйреніп үйренген жақсы. Өйткені Құран Алла субхана тағаланың қалемі, бұл бақытқа жетелейтін жол. Кімде кім осыны үйренген болса, бұдан жақсы адам жоқ деп ойлаймын мен де. Өйткені пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаһу алейхи вассалам айтып қойды хадисінде. Сендердің жақсыларың Құран оқып және үйреткендерің деп. Біз де сол тәлім алушылардан болайық, Құран берушілерден, Құран оқытушылардан болайық деп сенемін өзім. Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Әрбір мұсылман баласы өзің Құран оқи алатын болу керек. Әузу биллахи минашшайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вәл фәджри вәл ләйалин әшр. Вәш шафи вәл вәтр. Вәл ләйли иза яср. Хәл фи зәлика қасабун лизи хиджр. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ الَّتِي لَمْ يُحْلَقْ مِثْلُهَا فِي الْبِلَادِ. Мына Сәрсенбекұлы Данияр бауырымыз біздің мешітімізге үлгі тұтатын және жамағатымызға үлгі тұтатын бетке тұтар шәкірттеріміздің бірі. Аллах разы болсын. Бұл кісінің істеп жатқан ізгі шаралары, Аллахтың разылығы үшін деп алып жатқан ілімдерін Аллах Тағала зияда етсін иншалла. Мешітімізде қандай да бір ізгі шаралар өткізілетін болса, Данияр бауырымыз өзінің қарапайымдылығымен, көркем мінезділігімен иншалла барынша Аллахтың разылығы үшін деп атсалысып,
қатысатын, өзінің жеңін тұрып, ықылас ниетімен амалдарын өзінің бойынан көрсете білетін жігіттеріміздің бірі. Аллаһтың разылығы үшін деп істеп жатқан мынау ізгі шараларының бірі өздеріңізге мәлім осы Құран хадис ілінген тақташамыздың бір көрінісі. Аллаһ тағала иншалла бұл кісінің өмірін зияда етсін, қолын иншалла берекелесін. Аллаһ тағала бұл кісіге екі дүниенің бақытын нәсіп етсін, өмір жасын ұзақ етсін иншалла. Бала шағасының рахатын көрсетуді, ізгі құлдардың қатарынан көрсетуді Аллаһ тағала иншалла нәсіп етсін. Қолынан келгенін қоғам игілігіне жұмсап, табыспен қатар ақыреттік сауабын да ұмытпаған Даниярға разы болдық. Аңқылдақ мінезінен ішіне кір сақтамайтын кең пейіл азаматтың, мейірлі мұсылманның сипатын аңғардық. Біз біліп, бағалап жатқан нығметтер біршама болғанымен, білмей, қадіріне жете алмай жатқан жақсылықтар қаншама деген бауырымыздың сөзі ойға қалдырды. Алдағы жоспарым иншаллах енді Алла тағаланың қалауымен болады бәрі нәрсе. Менің айтқаным болмайды. Бірақ негізінде мақсат бар, осы кәсімді одан ары қарай дамытсам деймін. Халыққа, адамдарға да бір жақсылығым тиісе екен деймін де менімге. Әйтеуір зияным тимесін деймін де ешкімге. Зияным тигізгім келмейді, пайдам тигізгім келеді де енді. Ондай қатты енді Алла тағала бұйыртса, кәсімді одан ары дамытсам деген армандарым бар да. Дамытсам жаңағы жақсы нәрселерді жасап, валюта жасап, адамдардың көңілінен шықсам екен деймін де. Осыған да шүкір, Алла тағаланың осы арқасы, Алла тағаланың берген маған нығметі ғой бұл да. Әлхамдулилла. Барын бағалай білетін, алды артын саралай білетін, кәсібіне адал Данияр Сәрсенбекұлы секілді азаматтар көп болғай. Жаратқан иеміз бауырымыздың ісіне береке беріп, ниетіне жеткізгей.